Дос басқа дұшпан аяққа қарайды. Аяғына киген аяқ киіміне байланысты адамның бүтін болмасы талғамының қандай екенін көруге болады. Сән индустриясының ажырамас бөлшегіне арналған аяқ киім түрлі деңгейде сатылымда, тіпті заман талабына сай өзгеріп жатыр. Бірақ та аяқ киім алатын кезде аяқ киімнің сәніне емес, сапасына, ыңғайлығына аса мән берген жөн. Адамның өзінің үстіне киген көйлегі, қолына ұстаған сөмкесі түрлі аксессуарларына байланысты аяқ киім табу жеңілдеген. Дәл қазір мен қаламыздағы танымал аяқ киім сататын дүкендердің біріне келдім. Қазіргі күнде жазда аяқ киімді енді әртүрлі көп қой. Енді орысша айтқанда 100 видов примерно. 100 виды бар қазір. Ол жазғы тұтымаға жағыздық шлепкадан басылады. Басыножка болсын, плетение, кроссовки болсын, лоферы болсын. Дүние көп әлемінде. Қазіргі түс жағынан болса да, түс жағынан кем дегенде 10 цвет деп айтамыз. 10 цветі бар. Любой модельде 10 цвет жүреді. Енді қыздардың талғамы қазір жоғары ғой. 20-21 ғасыр болғаннан кейін. Қазір қыздардың талғамы өте жоғары. Қыздардан не жоқ. Біздің қыздар керемет киінеді. Так что барлық үлгіде, ойлаймын, барлық дүние қазір трендте деп айтсам да болады. Енді ол тұтынушының қалтасына деп айтамыз ғой, примерно шынымды айтсам. Бізді жалпы өзіміз айта кетейік, жаздық үлгіде аяқ киімдер средний мысалы 18-ден жоғары басталады. Ол енді қалтаға қарай 100 мыңға дейін болуы да мүмкін. 50-60, 40, енді ол средний орташа кете береді. Жаздық аяқ киім болғаннан кейін көбісі қыздар қазір жуылатын средствоны қолданады ғой, жаңағы вообще жалпыламай. Сүртілетін қазір шынымды айтсам баяғыда қолды ғана сүртсек, влажный салфетка, қазір влажный салфетка аяқ киімге де шыққан. Ақ түске болсын, қызыл түске болсын, қара түске де болсын. Ол, мен ойлаймын, қазір қыздардың ол жағынан проблема жоқ. Оны қалай қолданамыз, сізді қалай сүйіп тазалаймын десе де. Жазда кроссовкаларды былай ішінде даже лайқынтып күнделікті қолданса үйдегі, сірәңнен салып жуа береді даже. Оны қыздар менен жақсы біледі былай айтқанда. Ол енді әрине качество деп айтамыз ғой, качество само собой, бірінші очередь былғары болу керек. Особенно табанның аяқ киімі силька деп айтамыз ғой, силькасы обязательно былғары болу керек. И табанда чуть кішкене тонкий пролом болу керек, чтобы жұмсақ болу үшін аяқтың өшені жарылмауын қыздардың қадағалайды обязательно. Әрине табан қаттылау болса позвоночникте ауыратын қыздарға ол нежелательно. Қазір енді ортопедический подошва, ортопедический силька деген көп нәрсе шығып жатыр ғой, қолданысқа да заказына беріп алдырып жатыр қыздар. Ол само собой, ол бөлек. Әрине ол барлығына бірдей қате деп айта алмаймын, жаңағыдай ауыр тиеді или бір нәрсе деп. Бірақ жаздық үлгіде аяқ киімдер көбісі жеңіл болып келгеннен кейін қыздарды ол жағынан қиындықшылық тудырмайды. Ол тем более қазіргі кроссовка болсын, сандали болсын, бәрі жеңіл, жұмсақ. Ол сұрақ всегда спорный болған ол вопрос. Енді біреуге биік, неудобно, жайсыз, жайлы болмаса. Негізі жалпы қыздарға биік өкше жайлы деп айта алмаймын, бірақ полезно, пайдалы қыз балаға. Мен қыздарға жалпы всегда айтамын, бесплатный шейпинг дедім. 6 сантиметрден бастап 8-9 сантиметрден киген қызға, ол жас қызға, енді үлкен кісілерге айта алмаймын, жас қыздарға өте пайдалы. Бірақ көп кигенге не советую, әрине жалпы былай қонаққа шыққанға ол өте пайдалы, киіп шыққанға и әдемілік. Ол само собой былай айтқанда, ол былай айтқанда көрініп те тұрады ғой, шынымды айтсам бар ғой. Енді ол мысалы сапалы дүние, ол бағасы әрине сәл жоғарылау болады. Сапасы төмен дүние, ол сәл бағасы арзандау болады. Ол заңдылық, өмірдің заңдылығы ғой былайынша. Менде енді жалпы орта буында жас қыздар болғаннан кейін менде басымнан қыздар брендті жақсы көреді, жасырмаймын. Мысалы Кристиан Диор модный болды, Кердидің ішінде өте де жақсы мода болып жатыр. Кристиан Диордың любой биылғы коллекцияда жалпы барлығы күшті болып жатыр. Мысалы жаңа айтып кеткен Кристиан Диордың Кердиді орташа буыны 25 пен 36 мың теңгенің арасында тұрады, енді средний бағасы. Басыножка шлепкасы, басыножка 50 мың жоғары, шлепкалар кепе 25-35 арасында. Өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, трендтегі аяқ киімдердің бағасы шамамен 45 мың теңгені құрайды. Аяқ киім алар алдында алдымен сәніне ғана қарамастан, ыңғайлығына да аса назар аударған дұрыс.